Маңғыстау облысындағы Құрық ауылының тұрғыны ерекше жобаны жүзеге асырды. Жұмабек Бөлекбаев Калифорниялық қызылқұрт өсіріп, одан тыңайтқыш алып отыр. Айтуынша, шетелдік тәжірибеге сүйене отырып, егістік жылжайдың өнімділігін бірнеше есе арттыруға болады. Кәсіпкер өндіретін табиғи органикалық тыңайтқышқа сұраныс жоғары. Енді ол мемлекет қолдауымен өндірісті кеңейтіп, тұрғындарды жұмыспен қамтуды жоспарлап отыр. Еңбекқор азаматпен тілдескен тілшіміз Талғат Исламұлының бейне сюжеті. Ауыл тұрғыны қызылқұрт өсіруді былтыр бастапты. Калифорниялық шылаушындарды арнай тапсырыс беріп, шетелден алыртқан. Жәндіктері мал тезегімен қоректенеді. Күніне сан рет қопсытып, таза су құйып тұрады. Тез жетілу үшін жеміс көкөніс қалдықтарын саламын. Құрттар жегенін қорытып, тыңайтқыш шығару үшін 5-6 ай күту керек дейді. Бала шағамызды осының арқасында дөр жасыратын жоқ. Бақтық, бақыт тозатық, енді алғасы осыны кеңейту керек болып тұр. Үлкен алқатпаш болу керек болып тұр. Ауылдағы көбі талдарынан сұрайды, егінге сұрайды. Жылжай бар, огурцы, помидор егетінде сұрайды. Кәсіпкер жеті бала тәрбиелеп отыр. Ерекше жобаны жанұясымен бірге іске асырыпты. Бүгінге дейін 5000-дай литр табиғи органикалық тыңайтқыш өндірген. Ендігі мұраты жер телімін алып, өндірісті кеңейту. Ауылдастарын жаңа кәсіпке баулығысы келеді. Тың бастама көтерген тұрғынды жергілікті әкімдік те қолдап отыр. Азаматтан өтініш келіп түскен болатын, бау-бақша өсіру мақсатында. Қазіргі таңда комиссия отырысында қаралып, Қазақстан Республикасының жер кодексі заң талаптарына сәйкес оң қорытындысын алған болатын. Қазіргі таңда мемлекеттік акт жасалуда. Енді алдағы уақытта осындай кәсіпті бастаймын деген азаматтарға әрдайым қолдау білдіреміз. 33 жастағы ауыл тұрғыны бұрын жұмыс жасамаған, ерекше кәсіптің көзін тапқан соң енді егістік егуді жоспарлап отыр. Маңғыстау өңірінде Калифорниялық қызылқұрт өсіретін өндіріс орны әзірге біреу ғана. Іскер азамат өзі білгенін өзгелермен бөлісуге әзір. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, хабар 24.